Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Екеуміз барамыз, а? Иә. Мә, жақсы болды ғой, мен қасымда қыз болған, а то мен қатты переживать еткем. Қайда бара жатсыз? Шымкентке. Шымкентке. Мен Қызылордаға бара жатырмын. Танысып қояйық. Менің атым Айгүл. Мен Атың кім? Менің атым Нұрсұлу. Нұрсұлу? Қуаныштымын. Сіз Шымкентке бара жатсың ба? Иә. Қыдырып па, или туысқандарыңа ма? Туысқандарыма. Сен сумкаңды астыға тықпадың ба не? Жоқ, мында тамақтар бар. Давай, мен кружка ұмытып кеттім, бар ма сенде? Иә, бар ғой. Давай. Шай ішсек, шай ішсек. Мен, короче, сумкамды былай қояйын. Жақсы екен, е, постелі бәрі дайын, е? Жақсы екен. О, молодец, рахмет, Нұрсұлу. Мә, әйтеуір мынандай не төбеде адам болмаған жақсы болды, е? А то адам болса тоже жаман ғой. Мен кипяток әкелейін, е? Аха, давай, рахмет. Ойбай, Нұрсұлу, байқашы. Ыстық қой. Сізге мәңіз. А деген. Ойбай, Айгүл ойбай. деген мен берейін. Аха, Айгүл, күшті екен, күшті. Варенье алып шықсын ғой, кім вареньесі, өзің істедің ба? А, тағы чай Мен ішейік. өзім істедім бәрін. Нешеден ғой? Мен 13-тен. Жалғыз өзің пойызбен кетіп Иә. бара жатсың ба? Жарайды, мен қарай алсам. Сіз қаншадасыз? Мен ба? 28-ден. Балаларыңыз бар ма? Бар. Мен тойға қыдырып бара жатырмын. Басталды. Сәлеметсіз. Еске ма? Қаншадан ас киіңіз? Кән көрейін. Мынау қалыңы 5 теңгеден. Аха. Ұстап отыр ғой, өзіңіз білесіз ғой. Аха. Мыналар ше, мә, мынауыңыз күшті екен. Бұлар 1000 теңгеден. 1000 теңгеден күшті екен, е? Еске ма? Қазір көрейік, ойланып Каспи жаңа. жоқ. Наличка ғана ма? Иә. Отырсаңызшы, кішкене. Мына жерге отырып шай ішіп алыңыз. Давайте шай беріңіз. Шай беріңіз. Не, қашаннан бері сатып жүрсіз? 5 жыл болды. 5 жыл болды ма осы пойызда жүргеніңізге? Молодецсіз ғой. И қанша табасыз? Мен ба? Күніне? Күніне 10 мың теңге табамын. 10 мың теңге. Мә, жақсы табасыз. Бір осы неден, е? Бір пойыздан, е? Аласыздар ма? Немен шаймен тойғызып отырсыңдар ғой, аласыздар ма? Қазір көрсін. Аласың ба сен, Нұрсұлу? Қазір сумкамды іздеп алайын. Не, бөше? Не ақша жердің түбінде ма? Босай? Ойбай, неге ұрсасыз? Менде ана жақта тағы да целый вагон бар, айналайын. Жарайды енді, қазір қарасын енді ақшасын. Мәңіз. Өй, таңдап берсін да. Таңдап алмай ма не? Сонда біз таңдап алмаймыз ба не? Жоқ. Ойбай. Осы пойызда. Осы пойызда тәтелер. Бер, әкел, бер. Нәрсе жоқ деп тұр. Сен не алдап тұрсың енді? Не мынау? Әкел ананы. Әкел. Ей, дұрыс қой енді, бір носки киіп, екі носки. Мынау 5 теңге, ома 5 теңге беріп тұр, әкел. Может, мен саған 1000 теңге беріп тұрмын. Әкел. Ойбай. Носки, носки. Ой, тәтелерім қоған. Носки. Сен 5 теңге күш носки алыпсың. Бір айттың шығарып кетті. Негізі мынау 1000 теңге деген. Ана тәтең зынданып шатасып кетті. Тық қойма келіп. Носки шүбә. А, аяғыңа уже носки киіп алғансың ба? Құтты болсын ау. Қой, жатайықшы. Мына шайдың бетін жауып қоя салу керек еді. Ойбай, жаңағыдай жынды тәтелер келіп жүрмесе. Магазин. Ойбай, тағы бір кісі келді. Магазин. Қан неменеға? Ой, Сағат бар. мына кісінікі интересно. Девушкасың ау сен, е? Отырсайшы, кел. Мен қасыма отыр, давай көрейік заттарыңды. Мә, мына пойыздарыңыз целый магазин ғой. А? Мен пойыз ғой енді. Мә, мына наушниктарыңыз қанша? Берсеңізші. Қаншадан енді? Қазір айтайын мен салайын. Мына наушник 5000 теңге. Ойбай, мынау деген барахолкада 1500 теңге ғой. Бұл оригинал девушка. Ну что енді сонда да Алмаса алмаш. Ұрыспасаңдаршы, неге сендер ұрсасыңдар? Білеміз енді оңай емес пойызда. Мынандай зарядка керек па? Бұл немене сонда, қалай бұл домалақ? Сағаттың зарядкасы өйстіп қоясың. Немене түсінбейсің, осы жассыңдар ғой. Ойбай, ужас. Мынауыңыз сынық қой. Бұлар әкеңе атамайды. А? Қандас бол, не аласың? Ойбай, бірсе күлесіз. Осы! Бірсе күлесіз, бірсе ұрсасыз. Автомат аламыз, пистолет, фонарик аламыз. Менің бизнесіме жабыса бермеші, баш басқа вагонға. Ей, 10 күнде көріп та? Бұл енді бұл менің, қазір сендер алып алмайсыңдар ма менен? Барша. Неге қойдыңыз? Девушка, таныш? Мен, может, ойыншық алғым келетін шығар. Ойыншық бұл қымбат өзі, 10 мың теңгеден біреуі. Енді сіздікі де 5 мың теңгеден жетіп Ой, тұрған жоқ. скидка жасап беремін, бос. Ал, жарайды, мен жаңағын алайыншы. Жоқ, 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 мен мына сағатты аламын. Мынау қаншадан? 10 мың теңге. Үй, 10 мың теңге ойыншық алмаймын ба балаларыма? Болды, болды. Осы 3 мың теңгеге сата беремін. 3 мың теңге, жарайды. Мынандай сағаттар еще, ана қара. Сумкамды алып бересіз ба? Қарасай бірінші девушка. Е, давай, иә. Қайсысын таңдайын, иә? Мә, мынауыңыз күшті екен. Мынау қанша? Люкс кофе. Люкс кофе? Люкс кофе. А, осыңыз жақсы секілді. Бұл қанша? Бұл бізде. Девушка, оны ойыншық алайық та. 10 мың теңгеден деймін. Жоқ, қазір тұра тұршы, Нұрсұлу, не, мына сағат ұнап тұр. Тәте, мынаны қаншаға бересіз окончательно? Бұл ма София? Иә. 10 мың теңге. 10 мың теңге, жарайды, осыны алайын. Ана, сумкамды бере салыңыз. Ой, ойбай, бісміллә. Оны мен ақ көруге болмай, а? Оның орнына сізге помада берсемші, Алматыдан сатып алған күшті 40 мың теңге. Бұған мен өзімнің стипендиямның жартысын кетіп қалған. Бұған мен стипендиямның жартысы кетіп қалған. А, сен студент қызсың ба сатып жүрген? Иә. А, қазір. Что непонятного? Мә, мына поездағылар көп жейді ғой, құрсын, масқара. Каспи девушка. Жаңа Каспи жоқ деді ғой поездда. Ол мен емес қой, по-любому, девушка. А, Каспида бар ма? Қайсы? Қанша? Қазір жіберіп беремін. Сумкамды берсеңші, соткамды берсеңші. Тоқ, тоқташы әкең! Неге сіздер өстіп бір-біріңізге ұрсасыздар ма? Ат бизнесмен неше теңге? 7 7, 447, 63, 93, 93, 95. Дұрыс па? Девушка, мошенница емес пе? Жоқ, жібердің ғой енді ғой. 3 мың теңге береміз. Ана пакет неге бермейсіз? Неге? Девушка, бұл өзі төленеді. А, бөлек төлене ма? Иә, ішінде маған мынандай открыткасы бар, мынандай карточкасы бар. Жарайды, жарайды. Жарайды, рахмет. Рахмет. Саудаңыз болсын. Апай, ақшамыз, апай. Девушки, девушки, продаем мне. Ақшамыз, апай, ұлымызға. Скидка жасап беремін. Міне. Қаншадан бұл? Мынау 7500 теңге. Мынау 7000 теңге. Тағы да бізде духи бар міне. Мынандай қымбат духи бар, оригинальный. Точно оригинал ма? Я точно сеть қоймын. Оригинальный. И тағы да осындай бар. Міне, олар оригинальный. Мынау қаншадан? Бұлар 30 мың, анау 10 мың. Поезда 30 мың теңге мен барып қаладан алмаймын ба таңда? Жарайды, скидка жасап беремін. 6500. Жарайды. Міне, мына жақта зарядкалар бар мұның. Жоқ, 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 жоқ. Болды, болды, ақшамды бітіресің, мына біреуін ғана алайын. Біреуін ғана алайыншы. Мынаны алсаңыз, Жоқ, жоқ, ұлымызға. Жоқ, жоқ. Скидка жасап Болды, мен 4 мың, 4 мың, 4 мың. Жоқ, Каспи номер айтсаңшы. 707, 994, 66, 05. Ерсайын ба? Иә, Ерсайын. Все, рахмет. Мә, мыналар менде жоқ қой. Все, мынау бәрі тағы да ақша беріңіз. Болды, болды, все, менде ақша жоқ. Все, рахмет. Ой, ой, ой. Болды, алып кетіңіз. Рахмет. Рахмет. Бітке аламын еще. Еще сізге подарок. Болды, все, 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 болды, все, рахмет. Болды, все. И бір жатып демалайықшы, мына жер не болып кетті өзі, базар болып кетті ғой. Подарок береміз, подарок береміз, подарок. Ай, рахмет. Кешкісін аламын. А? Ей, сен қайдадан келдің ғой? Ой, байқасаңызшы. Менде ақша бітті, тәте. Ой, Ойбай, Нұрсұлу, күлме. Шаршап кеттік қой. Қайта-қайта бірінен соң бірі кіріп, уже шайымызды ішкізбеді, атауымызды. Бірінші басымнан тиіп дейді. Ойбай, аяғымызды созып, даже жата алмадық қой. Не үшін билет сатып алдық? Масқара. Әйтеуір сағат алдым, духи алдық. Сен носки алдың, е? Ырбиып ерке қызды. Болды, все, ағай, жабыңызшы есікті. Жабыңызшы, болды. Мә, қант ішіп қойды аналар. Носки, носки, носки. Өй, носки. Жаңа алып қойдық қой, қаншадан носки? 203 теңге. Да. Мен жаңа 1000 теңгеге алдым ғой. Мәссаған, нешеде қызсың сен, кішкентай қызсың ғой. 12-де мен. Не істеп жүрсің 12-де пойызда? Ой, просто мен ата-анам жоқ, сол үшін әжеме көмектесіп жүр. Ойбой. Жалғыз өзің өстіп жүресің ба? Тух, құдай ай. Қазір мен алайыншы, ойбай. Аймақта теңгелер. Ей! Пә, значит бар ғой, мен саған айтайын ба? Жаңағы үлкен әйел мыналарды жүргізіп еді, ұқтың ба? 1000 теңгеге сатып жүр, ал мына қызда 200 теңге. Ей, ана қызды іздеп келейінші, тұра тұр, қазір аламын.